Қазақстанда интернет-казино, интернет-лотереяларға заң жүзінде тыйым салынады. Ал букмекерлік кеңселерге деген ереже-ерекше қатайтылады. Мысалы, олар тұрғын үйлерде, жатақханаларда орналаспауы тиіс деген заң жобасы дайындалды. Құжатты мәдене және спорт министрлігі ұсынады. Ұсынды, бірақ ол сенат депутаттарына ұнамай қалды. Керісінше, халық қалаулыларының букмекерлік кеңселерге бүйрегін бұрды. Қазір әрпесім Ербол Мәндібек парламент үйінен байланысқа шықты. Ербол, ойын бизнесі туралы заң жобасы неге сенаторлар тарапынан жақпай қалды? Рахмет, Нұреддин. Пікірталас мынадан туындап отыр. Мәдениет және спорт министрі еліміздегі жастардың болашағына алаңдаушылық білдірді. Ал сенаторлар букмекерлік кеңселердің нақтысын айтқанда осы саладағы кәсіпкерлердің жағдайын алға тартты. Айта кету керек, қазір Қазақстанда ірілі ұсақты мыңға тарта букмекерлік кеңсе бар. Ал оларға барып ақша салатын негізінен жастар. Жастар ғана емес, тіпті осы жерде отырған кейбір депутаттардың өзі арнайы барып көрген. Барлық жағынан объективно қарау керек. Біз барып көрдік. Ана шын тап-таза жұмыс істейді. Ана айқай ештеме жоқ. Сонан кейін жаңағы мына жерде оларда түнде спиртное сатпайды, даже ішінде де сатпайды. Өзінің кухнясы бар, кофе ішеді, шай ішеді, кішкене тамақтары бар, соны барлығын нетіп қарау керек. Бұл букмекерлік контролдардың қызметін аясын бір азайтуға келіп соғатын нәрсе. Азайтуға соғатын. Мен ойлаймын, егер осылай болатын болса, көптеген букмекерлік контролдар оның кассалары жабылады, олар қысқарады. Қалса және ірі 5-6 ғана қалуы мүмкін, 10 шақты қалуы мүмкін. Бүгінде букмекерлік кеңселерді кез келген бұрыштан көруге болады. Олар негізінен жатақханалардың тұрғын үйлердің бірінші қабатында орналасқан. Сондықтан осы ойын бизнес туралы заң жобасында аталмыш ойынханаларды тұрғын үйлердің жатақханалардың ауласынан шығарып, арнайы мекемелерге орналастыру ұсынылып отыр. Бірақ дәл осы жерде депутаттар тағы да қарсылық танытты. Причем тут жилые дома? Там, ну кто сказал, что там молодежь живет? Там молодежи, ну, четвертая часть, наверное, как обычно, которые играют. Играют там не только молодежь, играют и взрослые люди. Есть болельщики, которые с измальства и до 70 лет болеют. Они тоже ходят посмотреть, там интересные ставки ставят. Я абсолютно против, шыны керек. Біз бұл заңды жан-жақты қарастырдық. Жан, сізге де тағда айта, көптеген біз нелерді, шектеулерді онсыз да сіздерге жеткенше алып тастадық. Көптеген шектеулерді. Тағы да айтайын, осы заңның осы күйінде тұрғын үйлерден астан алу керек дегенді букмекерлік кассалардың өздері де қолдап жатыр. Енді ана қолдамайтындар бар әрине. Ербол, сонымен бұл қызу пікірталастың соңы немен аяқталды? Рахмет, Нұреддин. Бүгінгі отырыс барысында министр мен депутаттар ортақ пікірге келе алған жоқ. Сенаторлар букмекерлік кеңселерді соншалыққа қыспақ қалып, олардың жолын кесудің қажеті жоқ деген пікірде қалды. Ал министр болса, мына мәселені ерекше назарға алу қажеттігін ескертті. Егер біз шектеулер қоймасақ, бізде жақын арада бүкіл қалаларымыздың бәрі асты тек қана букмекерлік контора болып кетеді, ол шыны керек. Соның кейін қаржы министрінде бар, осы салада қазіргі обороттағы ақша 30 миллиард теңге. Ол жаңа сізбен біздің айтып жатқан 2 миллиардтан 4 миллиардқа ол тек қана бергі жағына. Негізінен бұл крупный оборот. Осылайша өзгертулер мен толықтырулар енгізілген ойын бизнес туралы заң жобасы букмекерлік кеңселерді арнайы мекемелерге орналастыруды ғана емес, оларға деген салықты арттыруды да көздейді. Енді бұл мәселенің тұжырымдамасы алдағы уақытта сенаттың пленарлық отырысында қаралады. Сол уақытта еліміздегі букмекерлік кеңселер қауымдастығының пікірін тыңдау көзделіп отыр. Нұреддин. Рахмет, Ербол.